кей-поп жанры қазір әлемді жайлап барады. Оның элементтері елімізде орда сияқты топтардың әндерінен, стилінен ерекше байқалады. Оған толыққанды бет бұрған арнайы сол бағытта ән айтатын топ 91 деп аталады. Бұл орда тобының солисті Ерболат Беделханның жетекшілігімен құрылған топ. Аталмыш ұжымның жігіттеріне қоғам тарапынан түрлі наразылықтар туындап жатыр. Халыққа жігіттердің сырға тағып, шаштарын қызылды жасылға бояғаны көбісіне ұнамайды. Ал осы топпен гастрольдік сапарларға бірге шығып, концерт берген Константин Меладзе М-бэнд атты жаңа тобының құрамында ән айтып жүрген отандасымыз Анатолий Цой өз пікірін білдірді. Ребята молодые, талантливые, амбициозные, но при этом, что касаемо музыки, если не брать внешний образ, то я могу с точностью сказать, что у них крутая музыка и все очень грамотно, четко подобрано, все делается с большим умом. Анатолийдің айтуынша, қоғам бұл топты түсіністікпен қабылдау үшін уақыт керек, өйткені заман ағымы бір орында тұрмайды деген пікірде. И понятно, что нашим апашкам, ағашкам это не очень нравится, когда там молодые ребята разукрашиваются там в разные яркие цвета. Это просто, я опять же повторюсь, наверное, для этого нужно время. Ал Анатолий Цой дизайнерлікке бет бұрған сыңайлы, өйткені бағасы тым қымбат, сапасыз киімдерге көңілі толмайды екен. Сол себепті әнші сапалы және бағасы қол жетімді киімдер шығаруды өзі қолға алып, Алматыға Цой бренд атты алғашқы киім желісін әкелді. Линия одежды мы выпускаем молодежную. Стиль больше casual, то есть это одежда, которую можно одевать повседневно, можно одевать и на выход. То есть я настолько привык и люблю свою одежду, потому что она действительно комфортная и удобная. Я ее ношу практически постоянно. Весь гардероб практически уже обновил именно своей одеждой. Ну, это не то чтобы, там, я не знаю, самореклама. Мне просто действительно нравится то, что мы создаем, потому что вкладывается во все это душа, огромная любовь. Мы очень трепетно ко всему подходим, очень тщательно проверяем качество. Сонымен қатар Анатолий еліміздің шоу-бизнесінде талантты жас әртістердің пайда болғаны қуантады дейді.